қалбы жалғастырамыз. Опмай, опмай жарыққа шыққалы, өмірлері күрт өзгерген Азия мен Бақай аталмыш хит арқылы халықтың жан айқайын жеткіздік деп отыр. Ал Атышулы тректі тыңдаған Нұрлан Әлімжан бұл туындыны жеңіл желпі жұмыстың біріне балайды. Опмай, опмай. Опмай, опмай. Бүгінде опмай-опмай бейне баяны 27 миллионға жоқ қаралым жинаған. Ғаламторда көптің қызығушылығын оятқан туындының орындаушылары бұл көрсеткішті жақсылыққа жорейді. Бұл дегеніңіз менің ойымша біз шынында да халықтың ішінде жүрген жан айқайын болсын, ішінде жүрген қынжылып жүрген нәрселерін түрткен секілдіміз. Біз солай ойлаймыз өзіміз. Демек, расында да сонда екен ғой, егер шынында да көп қаралым болып жатса деп ойладық біз. Өзіңмен қалсам кезігіп, ғажайып бір күй туатым. Ал кезінде азиялық Ринатпен және аталмыш ұжымның алғашқы құрамындағы Азаматпен Нар триосын дән салған Әлімжанов бұл пікірмен мүлде келіспейді. Топтың түпкі тарихына өзіндік үлесін қосқан Нұрлан таяуда опмайды тыңдап мынадай ой түйіпті. Ойдың әні бар, ойдың жүректің әні бар, ойдың жүректің әні және аяққа арналған әні. Ол аяққа арналған әндер ғой. Таза, опмай, опмай. Басқа енді рухани азық емес қой енді. Әйтпесе жігіттерге өзіміздің достарымыз ғой. Әлімжанның астарлы сыны орында, бірақ Нұрлан айтқан рухты әндерді Азия тобы осыдан бірнеше жыл бұрын жазған. Бір жарым жыл бұрын «Мен жастарға сенемін» деген ән шығардық, мына болып жатқан жағдайларға байланысты, мына көбісі мына неше түрлі хайп қуалап кетті ғой. Бірақ сонда да біз жастарға сенеміз деген секілді Мағжан Жұмабаевтың өлеңіне біз Нұрсұлтан екеуміз ән жаздық «Мен жастарға сенемін» деп. Бірақ халыққа жеткен жоқ. Халық тыңдамады оны. «Мен жастарға сенемін». Әріптестерін әзілмен әжуалаған әншілер опмай-опмай ерен еңбектің жемісі деп отыр. Сондықтан ән әлеміндегі олқылықтарды әрмен қарай әшкерелей бермек. Біз ешкімнің көзін шығып, сен мынандайсың, андайсың деп отырған жоқпыз. Дейді дедік, дегені өтірік па, дегені рас қо. Дегендері рас болмаса, онда кеп айтсын. Біз не айтқанын айтып отырмыз ғой. Опмай, опмай.